Түркияда тағы бір турист ажал құшты. 5 күн бұрын Аланияда жол апатына ұшырап, ауруханада хал үстінде жатқан екінші отандасымыздың да сол күйі беті бері қараған жоқ. Қазір сыртқы істер министрлігі марқұмның денесін елімізге жеткізумен айналысып жатыр. Сол апатта қаза тапқан тағы бір адамның денесі елге жеткізілген. Еске салса, қайғылы жағдай 30-шы шілде күні болды. Аланья қаласында жол апатына ұшыраған шағын автобуста 12 отандасымыз отырған. Олар туристік қаланың көрнекті жерлерін аралау үшін жолға шыққан бет екен. Қатты жылдамдықпен жүйткіген автобус тоқтай алмай жүк көлігіне соғылады. Салдарынан бір отандасымыз сол күні ауруханаға жеткен бойда жан тапсырды. Бүгінде апаттан зардап шеккен 6 жерлесіміз елге оралған. Төртеуі сондағы ауруханада ем алып жатыр, дейді сыртқы істер министрлігіндегілер. Түрік дәрігерлерінің ақпаратына сәйкес, өкінішке орай, кеше түнде тағы бір Қазақстан азаматы Аланья мемлекеттік емханасында қайтыс болды. Қазіргі уақытта қайтыс болған азаматымыздың туыстары емханада және оларға қажетті көмек көрсетілуде. Құжаттарды рәсімдегеннен кейін оның денесі Қазақстанға жіберіледі. Бұған дейін қайтыс болған жерлесіміздің денесі Қазақстанға жеткізілді.